армысыздар ағайын. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Әлихан Мұхамедияұлы Байменов мырза. Студиямызға қош келіпсіз. Сіз осы қызметке екінші мәрте оралып отырсыз. Екінші мәрте келген кезде жұмысты неден бастадыңыз? Кез келген мемлекеттік органға басшы болып келгенде, әрине бір жағынан ол органның жұмысындағы ырғақтықты сақтай отырып, сабақтастықты да қамтамасыз ету керек. Және жаңа міндеттер мен басымдықтарға байланысты соны серпін беру керек. Ол үшін сол мемлекеттік органның жұмысын талдау керек. Яғни қордаланып қалған мәселелер, оны шешу жолдары, және соны шешу үшін қолдағы бар ресурстарды, оның ішінде бірінші адам ресурстарын, сол ұжымның артық тұстарын қалай пайдалану керек, қаржы ресурстарын қалай пайдалану керек, заңнамаға қандай өзгерістер енгізу керек. Осы бағыттағы талдау жұмыстары әдетте алғашқы күндер, не алғашқы апталардың негізгі ісі болып табылады. Жалпы осы 2.5 жыл ішінде қандай табысты жұмыс жасадық деп ойлайсыз негізгі? Осы 2.5 жылдың ішінде едәуір шаруа атқарылды. Қазақстанның мемлекет қызметінің жаңа үлгісі қалыптастырылды. Оның негізгі шешуші факторы президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саяси жігері болып табылады. Біз сол саяси жігерді заңнамалық ұйымдастыру тұрғысында жүзеге асырушы орган болып табыламыз. Осы істерде халықаралық сарапшылар тарапынан жоғарғы баға алған шешімдер қабылданды. Екі заңға өзгеріс және 15 жарлық жаңадан қабылданды. Оның бағасын беру елбасының еншісінде. Ал мен өз тарапымнан шүкір дейтінім, тәуба дейтінім, осы агенттіктің ұжымының ішкі ахуалы жақсарды. Және солның арқасында дарынды жастар іске тартылып, мен өзім кейде қызығып қарайтын, үш тілді қатар меңгерген, 25 пен 30-дың арасында жасы бар, жаңағы кемеңгерлердей басы бар, кез келген халықаралық деңгейдегі сарапшы болсын, алпауыт елдердің министрлері мен елшілері болсын, олармен тең дәрежеде еркін, қысылмай, қымтырылмай, кәсіби деңгейде әңгімелесе алатын, пікір таласа алатын дарынды жастар да бар. Біздің ұжымымызда орталық аппаратта 25 адам болса, соның 10-нан астамы болашақтың түлектері. Мен өз жұмысымда да міне сол болашақ бағдарламасының керемет артықшылықтарын кезінде көрегендікпен қабылданған бағдарлама екенінің жемісін көріп жүрмін. Сіз бір сөзіңізде мемлекеттік органдарда этика жөніндегі кеңесшілер институтын қалыптастыру қажет деген пікір айттыңыз. Бұл не үшін қажет? Неден туған қажеттілік? Мемлекеттік қызметшінің қолына заң бойынша, жалпы мемлекет, алғашқы мемлекеттер құрылғаннан бері халықтың мүлкін, қазынасын пайдалану құқығы берілген. Сол себептен де негізі мына жемқорлық деген құбылыста алғашқы мемлекеттер пайда болғаннан ақ бірге пайда болды. Себебі өзіне тиесілі емес, көпшілік бұқараға тиесілі мүлікті, қазынаны пайдалану құқығы берілгенде, мүмкіндігі берілгенде, әрине шайтан түртіп оған қол сұғушылыққа баратын сол атам заманнан азаматтар, адамдар болған мемлекеттік қызметшілер, онымен баяғыдан бері сол үздіксіз мемлекеттігі бар елдерді күресіп келеді. Оны түбегейлі жойған мемлекет жоқ. Дегенмен егер жалпы ішкі өніммен
көлденең табысты, көлеңкелі табысты салыстырғанда көлеңкелі табыстың деңгейін азайтқан мемлекеттер бар. Солардың да тәжірибесін зерттегенде және өзіміздің ата-бабамыздан келе жатқан моральдық мұрамызды зерделегенде тәрбиенің зор мәні бар екеніне көзіміз жетеді. Мен бір хабарда айтқанмын, мысалы осы өзіміздің өңірде өмір сүрген ұлы ғұлама мың жыл бұрын өзінің ханына қызмет жасағанда одан келіп жұмыстан тыс уақытта ақыл кеңес сұрапты адамдар. Сонда ол кісі пілтешамын өшіре қойып басқа пілтешам алыпты. Сол неге десе, мынау алдындағы пілтешам маған қазынадан берілген пілтешам. Мен оны жұмыс үшін ғана пайдалануым керек. Ал мынау сіздер жеке шаруамен келіп отырғандықтан мен бұл істе мына өзімнің жеке ақшама сатып алған пілтені пайдалануым керек деді. Үлкен мынау жемқорлық, сыбайластық ол қарапайым әдепсіздіктен басталады. Қарапайым біреудің құқығына немқұрайлы қарау, басқаны өзінен төмен санау, мемлекеттің мүлкімен өз мүддесін ажыратпаудан туындайды. Сол себептен тәрбие әдептілікті қамтамасыз етуде өте маңызды. Бұны жаңағы озық елдердің де тәжірибесі көрсетіп отыр. Мысалы, Америка Құрама Штатында әрбір мемлекеттік органда арнайы оқытылған бір азамат болады. Ол сол органның қызметкерінің бірі. Бірақ оның міндеті жыл сайын міндетті түрде, кейде 90 сайын сол мемлекеттік органның қызметшілерімен әңгіме өткізу. Олардың парыздарын есіне салу. Не болмаса сол елде бір сыбайластық ісі қозғалып қаралып жатса, соның себептерін анықтайды. Сондықтан да біз осы қоғамдық негізде лауазымды енгізу арқылы мемлекеттік қызметшілердің әдептілігін көтеріп, ол арқылы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға үлес қоспақшымыз. Бұл кім болуы мүмкін? Әрбір мемлекеттік органның ішінде өз ісіне ұқыпты, адал, баяғы қазақ айтқандай ала жіпті аттамайтын, қарағылды қақ жаратын әділ азаматтар бар. Міне соларды ұжымның шешімімен біреуін іріктеп, оны академиядан арнайы оқудан өткізіп, сол азаматтарды этика жөнінде кеңесші деп қоғамдық негізде атамақпыз. Ол және агенттікпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасау керек. Сіздің зерде қоғамдық қорыңыз бар. Сонымен қатар өзіңіз Темірқазық интеллектуалдар клубын басқарасыз. Зерде қорының жасап жатқан жұмыстарынан хабардармыз. Тарихы туралы қазақ халқының кітаптар шығарды. Сонымен қатар түрлі диспуттар өткізді. Басқа да атқарған жұмыстары бар. Темірқазық клубынан да жұмыстармен таныспыз. Бірақ десек те уақытыңыз қалай жетеді? Бұл екі қоғамдық шаралардың басты мұраты неде? Осыдан 10 шақты жыл бұрын біз зерде қорын құрып, соның негізгі ісі ағартушылық деп анықтағанбыз. Өзіңіз айтқандай, ол қазақ мемлекеттігінің тарихы жөнінде, қазақтың тарихы жөнінде кітапқа тапсырыс беруден басталды. Сонымен қатар біз Руссо, Монтескье, Лок, Поппер секілді қазіргі замандағы дамыған елдердің саяси жүйелерінің қалыптасуына кезінде зор ықпал жасаған ойшылдардың да еңбегін қазақшаға аудардық. Олар қазақшаға аударылмаған еді. Және біз аударған сайын оларды барлық университеттердің кітапханаларына жіберіп отырдық. Сонымен бірге үлкен бір шаруа болғаны, ол Мұстафа Шоқайдың шығарған Яш Түркістан журналының өзі 120 шақты нөмір шықса, соның 70-тен астамы Лондонда бір азаматтың қолында бар екенін естіп, мен сонда бір адамды арнайы
тапсырыспен жіберіп, мен өзім де баратын едім жолай, бірақ мен Берлинде тұмаураттым да, ары қарай бір жігітті жіберіп, соны алдыртып, оны мемлекеттік мұрағатқа арнайы тапсырдық. Кейінгі жылдары 20-40 жылдар арасындағы Қазақстандағы қуғын сүргін туралы Мәмбет Қойгелді ағамызға тапсырыспен жинақ шығартып жұмыс жасадық. Бұл темірқазыққа келсек, өзіңіз де білесіз, жалпы тоталитарлық жүйеден шыққан қоғамдардағы бір ерекшелік ол бір басқаның пікіріне төзбеу, пікірталасу мәдениетін жоғалту. Баяғыда біздің билердің үлгісі нені көрсетті? Сөзге тоқтау қажеттігін, сөзге құлақ асу қажеттігін үйретті. Ал кейін пікірталасу мәдениеті төмендеп, даурықпа әңгіме, тіпті шығармашылық одақтардың өзінде, зиялы қауым жиналды деген ортаның өзінде сол пәнді емес адамды талқылауға көшіп кету, кез келген мәселеде, кез келген тақырыпта айналдырып келіп бір тұлғаларды талқылауға алып кету, осындай үдеріс сіңіп кетті. Сол себептен де темірқазықты басында телехабар ретінде, оған өзіңіздің де қатысыңыз болды, ұйымдастырдық. Кейін клуб ретінде пікір алмасуды ұйымдастырғанда біз анау Ақтолқын Құлсариева ханыммен бірлесіп темірқазық қағидаларын жасадық. Сонда негізі ол сөз айту бір бөлек, сөзді тыңдау мәдениеті үлкен маңызды екен. Кезінде бір жан сал айтты дейтін сөз бар ғой. Орындаушыдан көрі тыңдаушы екі есе жоғары болу керек деп. Шын мәнінде ол біреудің пікірін тыңдай білу үлкен өнер. Осыны да үлгі ретінде көрсету үшін темірқазықты пікір сайыстары өзі басында қиналып, бұрынғы әдетпен даурықпаға айналдырғысы келгендер болғанмен, бірте-бірте сол ортада бірін-біріне кезек-кезек сөз беріп, тыңдап, және терең мәселелерді көтергенде де терең ойларды қозғап, олардың шешу жолдарын бір кезде алатын орта қалыптасты. Сізді интеллектуал тұлға деп айтуға болады, өйткені екі тілде қатар жақсы жатық сөйлейсіз, сонымен қатар көркем әдебиетті де, саяси әдебиетті де, саясаттану бойынша, мәдениеттану бойынша көптеген кітаптарды оқып, сол бойынша аудармалар жасау жұмыстарында басшылық етіп жүрсіз. Дәл қазіргі кезде көркем әдебиет оқисыз ба, әлде кітаптың қадірі кетіп қазір қол үзіп қалдыңыз ба? Мен негізінен бір 10-15 кітапты қатар оқимын. Кітапханам үлкен. Содан барып классикалық дүниелерді де аламын. Кейде поэзия мен проза да болады. Және өзіңіз жаңа ғана айтқандай, тек көркем емес, мына естеліктер, ұлы тұлғалардың өмір баяны, тарихи кітаптарды да оқу қажеттілік. Мен шамам келгенше барлығын да оқуға тырысам, уақытым бар болса. Көркем кітаптан осы соңғы рет қайтадан мына Маркестің 100 жылдық жалғыздық пен патриархтың күзіне дейінгі жазған, одан гөрі шағындау формадағы шығармаларын оқыдым. Мына өзіміздің әдебиеттен осы кеше ғана Адасқақты Асқар Сүлейменовтің оқып, Асекеңнің тілінің шұрайлығына да таңғаласың. Асқар Сүлейменов тілінің сөздігі деп шығарса да артық болмас деп ойлаймын. Кезінде Абай тілі сөздігі шықты ғой, енді керемет бір сирек кездесетін сөздерді де жаңа және былай қалыптан тыс басқа бір шеберлікпен жеткізген секілді. Текст таза ғой. Иә.
соған классикалық үлгіде жазылған тәнті боласың. Мен енді реті келсе мәтіндерді оқуды өзіңнің ішкі қажеттілігің деп есептеймін, және адам өмір бойы оқып тұру керек деп ойлаймын, нешеге келгенше. Әлеке, сіз техника ғылымдарының кандидатысыз, ғылымды жақсы білесіз. Бүгінгі білім жүйесіне, ғылым жүйесіне көңіліңіз тола ма? Себебі қазір кезде көшелерімізде қырғызстандық нөмірлі автомобильдер, ал университеттерімізде қырғызстандық дипломды ғалымдар көбейіп бара жатыр. Яғни біз басқа докторлық диссертацияны қорғайтын басқа бір үлгіге көшіп едік, еуропалық, америкалық. Бірақ десек те, ол бір белгілі бір жағдайларды пайдаланып, қазір Қырғызстанда ол сақталған, сол жақта кандидаттық, докторлық совет үлгісі бойынша қорғап жатыр, кейбіреуі енді Ресейге өте сирек. Бірақ Қырғызстанды қорғап жатқан сапасы белгілі, сондықтан осыған қалай тосқауыл қою қажет? Және де ғылымның болашағына сенесіз бе Қазақстандағы? Іргелі ғылымдар оның ішінде. Оларды қайтадан қалпына келтіріп, дамудың жаңа бір даңғыл жолына салу керек сияқты. Ғылым мен білім жүйесіне келсек, біріншіден осы жағдай ол кенеттен туындамағаны белгілі. Кейде айтып жатады, мысалы, мен өзімді кандидаттықты енді 88-де қорғадым. Кейде айтып жатады, біз осындай қаптап кетті, диплом алған деп, ал оларға дипломға дауыс берген кімдер? Соны сынап отырған адамдар. Сол диплом алсын деп. Бірақ мен болашағына сенемін. Жаңағы сіз айтқан іргелі ғылымдарды айтсақ, енді математика бұл ол саласында біздің жақсы жетістіктеріміз де бар. Жаңағы биотехнологиялар саласында, қазір міне медицина саласында осы мына ядролық физика саласында болсын, осы бағыттардағы жұмыстарға мемлекетті назар аударуда. Ал білім жүйесіне келсек, бұны кезінде өкінішке орай 90-шы жылдардың ортасында заңнамаларда бұл жекеменшік оқу жүйесін бір пайдаға не бағытталған бизнес ретінде ғана көзқарас қалыптасты. Сол лицензиялар оңды-солды берілді, аудан орталықтарына дейін университеттер ашылып кетті. Бірақ соңғы жылдары стандарттарды жоғарылату арқылы, оларға талапты күшейту арқылы санын азайту жөнінде, сапасын көтеру жөнінде жұмыстар жүріп жатыр. Мемлекет білімге қатты көңіл аударуда. Бұл көңілге сенім ұялатады. Және Назарбаев университеті бұл шын мәнінде басқа оқу орындарына өзінің деңгейі жағынан да, ұйымдастыру жағында да темірқазық секілді соңынан ерітетін құбылыс болады деп ойлаймын. Ол және болашаққа сеніммен қарайтынымыз біздің халықтың жалпы білімге құштарлығы және жаңалыққа құштарлығы мен тез бейімделуі. Бұл біздің мәдениетіміздің ерекшелігі. Бір жағынан төзімпаздық, бір жағынан жаңалыққа құштарлық, жаңалыққа және жаңа ортаға тезірек бейімделу. Әлі енді уақытымыз тарлау, сондықтан екі сауалым бар, соған қысқа жауап берсеңіз. Біріншісі, қалай ойлайсыз, қазақ қоғамы абайсынаған қай мінезінен арылды деп ойлайсыз? Тәуелсіздік және нарықтық экономикаға жылжуымыз өзі адамдарға, қазаққа да жаңа талап қойды ғой. Сол себептен мен ойлаймын, еріншек деп жалқаулық деген Абай атамыз айтқан азайды ғой деп ойлаймын. Өйткені өзің талпынбасаң өмірде табысқа жете алмайтынына баршаның көзі жетті. Және анау өсек өтірік мақтаншақ деп айтқанда, өсекке орынсыз уақытты жұмсай берсе де сол көштен кейін қалып қоятынына біразының көзі жеткен секілді. Ал бірте-бірте біздің қоғамда
жаңа қасиеттер пайда болып, қоғам жалпы өсу үстінде. Бұрын жоғарыда нұсқаусыз шеге қақпайтын қоғам болса, қазір жүздеген мың адам ешкімнің бұйрығынсыз ақ қоғамға қажеттілікті тауып, өз ісін ашып, басқаға жалақы беріп, өзінің отбасын ғана асырап отырған жоқ. Жүздеген мыңдаған адамдарға жұмыс беріп, мемлекеттік бюджетке қаржы құйып отыр. Бұл біздің қоғамның жаңа сапасы. Жаңағы болашақ бағдарламасымен 10 мың адам келсе, 60 мыңнан астам адам қазір шетелде озық мемлекеттерде оқып жатыр екен. Бұл біздің көкжиегіміздің, ұлттың жаңа болмысы. Ал қазақ тілінде соның шетелдегі оқуын қатар ұштастырып, өзіміздің жоғары оқу орындарында да өзіміздің мәдениетімізге бен тілімізді тел еміп өскен керемет буын келе жатыр деп ойлаймын. Әлеке, үш күннен кейін жаңа жыл келеді. Әрине, жаңа жылда жақсы бір табыстар болады деген сенімдеміз, десек те, биылғы жылды қорытындылап, келер жылға қандай тілек айтар едіңіз? Биылғы жылдың қазақ қоғамы мен біздің мемлекет үшін ерекшелігі, бұл Қазақстанның 2050 жылға дейінгі даму стратегиясын жүзеге асыра бастаудың бірінші жылы. Қоғам да адам секілді өзі қойған межеге қарап бой түзейді. Осыдан бірнеше жыл бұрын елбасы, біз 50 дамыған мемлекеттің қатарында болуымыз керек деп бәрімізді құлшындырып еді. Енді бұл жолдауында біз келешекте 50-ші жылы 30-дың қатарына кіруіміз керек деді. Мен осыдан 15 күн бұрын ғана әлемнің 34 озық мемлекеті мүше болып табылатын экономикалық ықпалдастық және даму ұйымының үлкен жиналыстарына Париж қаласында қатысып қайттым. Қазақстан 20 адам делегациясы қатысты. Маған соның жұмысын үйлестіру тапсырылды. Соның қорытынды кездесуінде сол ұйымының бүкіл жаһандық қарым-қатынасына жауап беретін лауазым иесі айтты. Біз Қазақстанның теңдессіз жетістіктерін көріп отырмыз. Және біздің осы 34 дамыған ел болса, сол бізге жақын қарқынмен дамып келе жатқан әлемде 3-4 мемлекет болса, соның бірі Қазақстан. Сондықтан біз сіздермен қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтергіміз келеді деді. Бұл сөзсіз үлкен құбылыс. Бұл жаңағы елбасының жоғарғы меже қою арқылы, және соған қоғамды, халықты, мемлекетті жұмылдыру арқылы бізді жаңа сапаға көтеріп келе жатқаны. Әрине, біздің осы бағыттағы жетістіктерімізге осы тәуелсіздік жылдарындағы еңбек негіз болып, елбасының саяси жігері негіз болса, сонымен қатар тағы бір осы біздің үлкен биылғы жетістігіміз, бұл 2017 жылғы дүниежүзілік экспоны ұйымдастыруда Астана қаласында өтетіні. Бұл тағы да ата бабасының арманы болып келген тәуелсіздігіміздің арқасында ұлтымызды әлемге паш етіп, біздің енді өлшеміміз көршілеріміз емес. Қарасаңыз, бірте-бірте біз өзімізді көршілермен салыстырып емес. Жоқ, біз бойымызды енді әлемдегі озық елдермен қарап түзейтін болдық. Міне, биылғы жылдың негізгі сапалық ерекшелігі осы деп ойлаймын. Халыққа қандай тілек айтар едіңіз келесі жылға? Арғайсыңызға адами және азаматтық бақыт тілеймін. Мемлекеттігіміз нығайып, тәуелсіздігіміз баянды бола берсін. Тәуелсіз Қазақстанымыз мәңгі жасасын. Тілегіңіз қабыл болсын. Құрметті көрермен,
келесі жылы кездескенше сау саламат болыңыздар.